Аймағымызда мүмкіндігі шектеулі балалардың 9-шы облыстық жүрек жылуы атты өнер фестивалі өтіп жатыр. Байқауда 6 жанр бойынша қатысушы бақ сынауда. Жүрек жылуы фестивалі осымен 9-шы рет өткізіліп отыр. Таланты мен талап ұштасқан өнерпаздардың қабілетін дамытатын бұл сайыста Қарақат Қыдырбаева қол өнер кезеңі бойынша өз топтамасын ұсынды. Түрлі тастармен көмкеріп, оюмен өрнектеп бұйым жасайтын 8 жасар балғынның көрмеге қойған көрнекі дүниелерінен қиялының ұшқыр шабытының шалқар екенін аңғаруға болады. Қол өнерді жасап жүргеніме бір жыл болды. 12 жасымнан бастап жасап жүрмін. Шелде думан сауықтыру орталығына бұрын 12 жасымда барғаннан сол кезден бастап үйреніп осы заттарды істеп жүрмін. Бұл қыздар тағатын алқа. Бұны біз суретін қағазға салып алып, сосын фетр ғып қырқып аламызды тігеміз. Және де бұны тігу үшін бір күн кетеді. Додаға бақ сынауға келгендердің бірі Диана Марат. 9 жасар балдырған ән жанры бойынша өнерін ортаға салды. 6 жасынан ән айтуға дағдыланған жас сөрен байқауға үлкен дайындықпен келіпті. Байқауда мен ана туралы өлең айтамын. Осы байқауда мен сияқты балалар қатысып жатыр. Балалар түрлі-түрлі би, ән және өлеңдер оқып жатыр. Түрлі өнер түрі топтастырылған байқауда қала және аудан бойынша 129 қатысушы сынға түсуде. Мазмұнды доданың өтуіне облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы ұйытқы болды. Бұл фестивальдің мақсаты жасөспірімдерді, балаларды, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың осындай қол өнерден, көркем суреттен, әннен, биден, тағы да басқа жанрлардан өздерінің жаңағы қабілеттерін насихаттау халыққа, оларға демеу жасау, қолдау көрсету, аудандардан іріктеу турлары өткізілді. Сөйтіп бүгін осы іріктеу турынан өткен балаларды біздің Тоқмағамбетов мәдениет үйінде үлкен концерттік бағдарлама ретінде көрсетіп жатырмыз. Қазір біздің осы залда тұрған жерімізде үлкен көрме ұйымдастырылып отыр. Жүрекке жылу, көңілге мейірім ұялатқан сайыс өнерпаздары қазылар алқасының ыстық ықыласымен қошеметіне бөленді. Айта кетейік, ертең байқау қорытындысы үлкен концертке ұласпақ. Күлфайруз Пірмағанбетова, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.